Қызылордалық археологтар Еуропа ғалымдарымен бірлесіп, көне Жаркент қалашығынан табылған жәдігерлерді зерттеуде. Орта ғасырға жататын шаһардан тұрмыстық дүниелерден бөлек көптеген жануарлардың сүйегі табылған. Сыр өңіріне арнайы келген Англияның Оксфорд университетінің археологы Эшли Харуда Ұлы Жібек жолының бойында көшпенді халықтың қалыптасуы мен урбанизация тақырыбында ғылыми жобаға атсалысуда. Ағылшындық ғалымды орта ғасырда адамдардың өмір сүру дәстүрінен бөлек қолда ұстаған жануарлар дүниесі қызықтырып отыр. Жалпы Жаркентте мал шаруашылығынан бөлек аңшылық, балық аулау кәсіптері жақсы дамығанын зерттеу жұмыстары көрсетіп отыр. Қорқыт Ата университетінің шақыртуымен осында келдім. Жергілікті археологтар көне Жанкен шаһарына түйе, сиыр, жылқы мен қойдың көп сүйегін тапқан. Яғни сол кездің өзінде мал өсіру жақсы дамығанын көрсетеді. Және де балықтың сүйектері де шығып отыр. Тағы бір қызық дерек, оғыздар үйде мысыққа дейін ұстаған. Алдағы уақытта соның барлығына терең талдау жүргізіп, қорытынды шығаратын боламыз.